Бүгін Шаханда апат болған үйдің от жағушысы Мейрамбек Жиенбаев жер қойнына тапсырылды. Ал екі баласы бар Мейрамбектің жұбайы әрі қарай қалай күн көретіні белгісіз. Себебі ол жұмыс істемейді және әлі де Қазақстан азаматтығын алмаған. Қиындықта қалған отбасының жағдайы белгісіз күйде қалып отыр. Мейрамбек Жиенбаевтың жұбайы қайғылы қазаның салдарынан өз өзіне келе алмауда. Ол осыған дейін күйеуі тірі бір күні келеді деп сенген. Кішкентай қыздары әкеміз қашан келеді деп үнемі сұрап мазан алады екен. Анасы қыздарына не деп жауап берерін білмейді. Сәуірдің бірі күні түнде от жағушы табылған соң әйелін анықтауға алып барған. Жұбайының көз алдынан күйеуінің жерде жатқан өлі денесі кетер емес. Бар, көрдім, бірақ түрім көрген жоқпын. Потому что түрім көруге кеш болып кетті. Қараңғы кетті, қорқам, көрмедім. Бұл өмірге есімнен кетпейді ол мен. Жиенбаевтар отбасы бұрын Өзбекстанда тұрған. 2012 жылы елімізге көшіп келіпті. Әйелі мен балалары әлі күнге Өзбекстанның азаматтығында. Олар Шахан кентіне қарасты коммуналдық бір бөлмелі үйде тұрып жатыр. Бұл отбасы үйге кезекке тіркелгенмен, олардың алдында бірнеше жүз адам кезекте тұр. Тұрғын үйде апат болған соң Мейрамбек үйге келіп, туысқандарына отбасын аманаттаған және шығып кеткен соң туысқандары ол жігітті таппай қалыпты. Осылай келді. Маған мынау қызың балаңа иелік қыл, мынау сенің аманат. Осылай айтты, үйге кірді, бір минут, где-то 2 минуттар шамасында көрдім. Жаңа баланың шокта қалғаны жағдайы. Бірінші Аллаға, Алла куә, екінші өзім куә. Өз көзіммен көрдім. Мен сеніммен айта алам. Ол ешқандай қайталап айтам, ол баланың ешқандай титтей жазығы жоқ. Жергілікті билік бұл отбасыға азаматтық алуға көмектесетінін айтып уәде беруде. Сонымен қатар апаттан зардап шегушілерге арналған қайырымдылық қорынан қаржылай көмек көрсету де қарастырылмақ. Бұл отбасының сұрауы бойынша мүмкіндігінше материалдық және азық-түлікпен көмек көрсетеміз. Қазір ұйымдастырып жатырмыз. Кеше оны жерлеуге адамдарды жұмылдырдық. Бұл отбасыға қаржылай жәрдем берілсін деп ұсыныс ретінде арнайы құрылған қайырымдылық қорына хатта жаздық. Ол ұсыныс енді қаралады. Әзірге Мейрамбектің қалай қаза болғаны белгісіз. Оған біреулер қиянат жасады дейтіндей денесінде ешқандай жарақатта жоқ. Ал қорытындысы сараптаманың нәтижесінен белгілі болмақ. Еске сала кетсек, ағымдағы жылы қаңтардың бірінде 4-ші үйде жылыту қазандығы жарылып, 5 қабатты үйдің бір бөлігі құлаған. Онда 9 адам, оның ішінде 3 бала опат болған. Ал сол уақытта от жағушы табылмай жоғалып кеткен болатын. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.